Есесіне, Қарағанды облысында тұңғыш президент күніне орай жаңа балабақша ашылды. Шет ауданның Ағадыр кентінде орналасқан кешен 160 бүлдіршінге арналған. Мектепке дейінгі мекеменің құрылысына бюджеттен 380 миллион теңге бөлініпті. Балабақша басшыларының айтуынша, заманауи кешеннің бой көтеруіне байланысты аймақта жұмыссыздық мәселесі де едәуір шешілген. Сондықтан келешекте ауданда балапан бағдарламасы аясында басқа да мектепке дейінгі мекемелердің құрылысын жүргізу жоспарға енгізілген. Бүгінгі күн біздің кентіміз үшін ерекше қуанышты күн. Кентімізде қазіргі заман талабына сай Нұршуақ балабақшасы ашылып пайдаланылуға берілді. Менің де балам осы балабақша табалдырығын аттап, саналы тәрбие, сапалы білім алады деген сенімдемін.